Да, лайк басыңдар жігіттер, енді қостым стримді. Лайк басыңдар, Spirit Navi. Өте қызықты матч болайын деп тұрмын да. Алексей ауырасы білмеймін, Алексей де асыл ауыру жоқ сияқты. In fact, you're ready for the exact play Team Spirit's about to throw at you. Бар ғой, 2 спор бар ғой 20-дан. Дархан бар и Нурик. Емес, алло, спорит ет қойдым, спорит етін. Найс, 4-2. Spirit анау сорат ет. Бля, возможно, да. Тами так Spiritқа болеть үшін менде пикемда 3-0 Spirit шығады деп тұр ғой. Плей-оффқа. Хорош, Широ. Закон, брат, я за Spirit. Уф, зонтик, жестко. Какие я устроил, білмеймін мұны тоже. Ол матчты қайтесің вообще? Ең қызықсы матчтар. Everybody else in Team Spirit occupying the tunnels. О, салам, молодой. Тіктер лайк басыңдар, лайк, репост кеттік. Wonderful is here with the scout. Alexei joining up with him at the corner. You've got Makaze and Ima defending inside the bomb site. So it's at least for now. Stop to the first play. Force жасапсады найылар. Wonderful way. Shot will be cast through him and against the wall. Бірінші карта. Ой-ой, бля, біреу лоқ па, біреу 20. Softening them up. Хуёво. Not at all. Еще Алексей Битурманда. Бля, читают. Бля, подожди, Алексей Бима тигізген 5-7 басында? Бля, что-то не понял. Headshot at range. Tanir also enters the feed with the same, and you've got Bit on the other side of the map. So yes, great damage from Navi. Про запрос қалаш, не үшін? Найс. Екінші раунд бар. Келесі раунд фул эко Navi командасында. Еще тарифтарды баядан рекламируют. Мне кажется, 3 реклама бар, а жоқ 4 реклама. But remember, the goal of the roster changes they made, the desk talked about Spirit, Pim mentioned, starting slow in this year, not a great beginning to 2026. There was a lot of roster upheaval throughout this year so far for Team Spirit. And all those roster changes have been made nice. And brought in and brought to pass with the idea of creating a stronger team around Donk, so it's not as much of a reliance. Бля, Широ, ничего страшного, келесі раунд, Авига, Широ. Похуй. There's interviews being given before. Пикем уже, бля, матч ортасына көрсетіп кетшерім. Японияға тамағым оралсады, баған норм болыпты. Фурик кімге қарсы ойнайтын? Матч біту керек, сол кезде понятно болады кімге қарсы ойнайтын. Но Spirit отса, Маузға қарсы ойнайды. Navi отса, Аврора қарсы. Кім отсынар ма? Дархан Нурик отсынар ма стримда? Орыстар болайды отсынмайды. Соғап бар ойнатсың ба? Не қатысы бар ашын ақы орыстары? Makaze as well, his rise within this team from when he was picked up from the academy squad has just been incredible. The way that Blade has been able to make this roster work and able to kind of pick up the pieces of that roster that won the major in Copenhagen. Crumbled after that, but he's been able to recover very, very nicely within this Navi squad. 3-0 for Team Spirit. The guns are going to come out for Navi for the first time here on Dust 2. Shiro's got his AWP. Wonderful now has... Что за донат келді, көрмей алдым. Бля, жек көрем осы стримді кейін дедім. Can't reach. It's a bit unfair. The coach is supposed to reach the iPad. Sure, he's got those short T-Rex arms. Қолғап бар, ойнатасың бай. Жо, мен ондай скиндер ойнатпен жектер. Shiro up. Қолғап деп, перчатки қолғап деп. Скинді бірінші естідім. 1,5 миллион қаратыр, кімді? Donk is out through lower tunnels. Makaze defending the opera of one. Ой, Donk! Бля, нан өлтіргенде Donk еще. Еба, wonderful. Бажар, неше септет 21 ғой дейм вроде. 21 ма, 22 ма сонда? 21. Navi 2-0 ұтады, жоқ, Spirit'тар 2-0 ұтады. Spirit 2-0 емес, 2-1 сияқты көбітті. Мен ойлап отырмын, Анубисті Navi'лар ұтады сияқты 80%.
Spirit is reconvened towards the B bomb site. Magix is going to join up. Если стрим 1,5 миллион адам қараған тұста, 1,5 миллион ол адам емес, ол просмотр ғой вообще, ол бір уақытта қараған адам емес қой. Жіктер лайк басып жеңдерші, көбірек адамдар кірсін на матчқа. Пиздец хайп матч қой бұл деген. Navi, Spirit. Фуяттыма, четвертен ол жоқ бұл групповой. Үшінші стадион. Бля, бит. Қалай? Қалай бит өлтірамады? Еба, Зонтикс красавчик. Simple. Лох ол. А души топ стримада отқан адамдарға. Мен топ стримада чист едем просто. Фалконс отқан сияқты еді, не тауын отыр. Бұртан қай жерден Фалконс көріп отырсың, Нави мен спид. Ой, а души жеге, рахмет. Рахмет, жіктер. Че-то қатты добрысыңдар сендер бүгін. Бағана, кішкене ұят болмасы деп топ стриман алып тағым ол бағанағы донаттардан. Spirit with 3 players outside long, Shiro holding down in middle with his Еба. Сен қайдан алады сөй, Лискинстан алам. Мен просто криптамен пополнить еткем Лискинс. $3,000 Нави топ 2 ғой, татышар ба, олай работать спид тұрады. Ой, Донк, еба! Спириттар қазір формада ғой, брат, спириттар екінші стадиядан бастап ойнап отыр ғой, Навилар давно ойнаған жоқ уже. Спириттар уже қолдары кішкене қызған, түсінесің ба, қазір олар формада. Еще олар VRS рейтинг бойынша топ 1-де тұр. Бля, Донк Эйс қара чекай. Ой, бля, шыр өлтіп тұпты. Кім ұтады ойлайсың, мен спирит деп отырмын, брат, на матчта. Осы матчта спириттар ұту керек, мен ойымша. 2-1, скорее всего. Потому что Анубиста Навилар жақсы ойнайды. Білмеймін? Анубиста да ұтып кету мүмкін спириттар. Стрим ұқсатылық. А души, брат, Мейрамбек, рахмет үлкен. Рахмет, жіктер поддержкаларына. Бабочкаларына деп қол отырмын. Ұтылған шама жоқ. 3 матч ұтылсан ұшасын, 3 матч ұтсан плей-оффқа шығасын. Нахуй, 7 хп Макази. Маказин ойыны жүрмей жатыр, бишара 0-ге 5 келе жатыр. 0-6 скорее всего уже 7 хп мен біреуді өлтіреді деген ой вообще жоқ менде. Бля, Донк мықты, Донк формада жіктер, Донк формада. Бля, тамағым орып отыр ма? Мен новый аккаунтым, подписка жасап қойыңдар. Еба, бит. Бля, Донк ауру ғой. Еба, жесткий да, Донк. Бля, қарандаш, 5 шанс өлтіреді ғой, адамды көрсе болды. Донктан өлтіреді. Бля, Донк сияқты игрок болған, вообще кайф қой, командада. Жай ғана ойнап жүре бересің, барлығын өлтіріп жүре беретін, Донк. Шет қанша 0-0, бірінші карта. But a killer instinct from Donk and Magix, and they just waltz into the B bomb site. 6-0 for Team Spirit. Pam, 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 pam. Gotta have Sheer up. Going for that early pick at long. Смурф қой Донк дейді. Смурф не екен білесің ма жалпы? Или прикол ма? Мен түсінбей қалған прикол ма? Бірақ мен прикол түсінбеймін өте сирек. Бірақ өзін аушын. Мен аушын аламын жүктер менде реклама. Мен FIFA мен контракт. Good piece of nade work, taking Donk down to 54. Surely won't slow him. So first step. Бірінші карта Даст, екінші карта Анубис, үшіншісі Мираж. Magic's positioned at the stairs and can now drop out utility to a. Ай, на штинге ма, еба, қалай штинге нах. Tanir and Donk a little bit further behind him. Zontix at Xbox and Shiro is gonna peek it. Ай, ну бля, правое плечо мұнда. Мұнда правое плечо битта. Ана үлкенірек денесін көбірек көреді. Gonna be calling for the smokes to come in. Team Spirit gathering up at short. Бірінші раунд па? Навидің бірінші раунд сияқты ғой что-то. Бля, Magix ебани сен. Күтөлтін. So bomb plan available to Team Spirit. Бля, қатшы айтпеймін, брат, мен амстерперден бармын.
Well, as this bomb is getting planted, you're going to have to fall back and take control of shot. Бамби, я предупреждение келе берет, брат. In this post play, you have to Ашып бердің уже? Осындай матч қарап бердің? Yeah, Navi. Барлығына предупреждение келеді, маған да келеді. And it will get extended to 3 now. And removing Donk is a massive. Ой-ой, Тнир. What is happening? Ебать, Зонтикс. Тұр, Тнир, бірге бір битқа қарсы. Bit alone could stop it. Еба. Even when Donk dies, the rest of Spirit stand up. До конца стримить еттім ма, братан? Isn't it? The step up in Tnir over the last Қайда номерға донат жібереміз? Братан, G71-279-00 деген донат қой. time of Tnir in this team was rough, but now he's stepping up in the Смело, жігіттер, топ стримаға кіре беріңдер. Ұялмаңдар. piece in this together. Еба, GT0, 2-5 бер қойды, я? Devastating loss for Navi. Базар жоқ. Was going their way up until it wasn't. Oh man, they are on the ropes. Базар жоқ, жігіттер. They can't catch a break. Спириттар, реально деймін, жігіттер, спириттар формада, блядь, түсінбейсіңдер ма? Look at the confidence now that it puts. Ой, 274 деймін, 274. They're sprinting up short. Еба, өз номерімді қайта айттым, мен 271 деп айтқан жоқпын, по-любому. Blood in the water. He's going to go and Фури ойнады ма? Я, Фури, 2-0 өтті бүгін. down below him towards CT spawn. Еба, Зонтикс, красавчик. Donk is going to see the head over to the ramp. His teammates are right there with him, moving forward as a on the hunt for these. Ой, әдемі развей мынау, бля, қандай әдемі развей. First two. 274, 99-00. Sorry, my bad. Пиздец, блин, мен долбоёб қоныңыз, бля, ауыр ана, брат. Не мой уровень, қандай уровеньға түсуге болмайды. They've been in these first 8 rounds of play. Спирит сашасын, феримен жуасын дейді. Неге, брат? For Sabah a bit, ki first kill Feri'nin takes a little bit жуасың. longer than he would have liked. А че феримен жуса не болды шашты? Неге сөйлей бересің? Ұйқым келіп отыр, потому что мен сөйлемесем, ұйықтап қаламын мына жерде. Takeaway positive for Navi is just so indicting. Бля, спирит мен Виталити ойнаса, спирит ұртат сияқты екен отта Виталитиді. Very fast. We saw Blade call that timeout at 4-0. Maybe he calls another one, but we've seen in various moments he's also happy to just say, okay, well, you guys can play yourselves out of this one. Figure it out. Reigning Cologne champions in Team Spirit. Чатты жапшы, аузын жапшы. And this isn't even a Братан, көкеммен қалай This сөйлесесің? isn't even a conversation about how to set up, how to move. This is more about Ком getting қайда жинасақ болады? Триксан жинасыңдар, Триксан. some focus back within the Navi camp. They are getting Сима, еба, Сима, братан, давно көріспедік қой. 0 kills. 13-0 бола ма? Тұра тұршы мұнда уже 8-0 ғой. Бля, болса позор ма? Вообще отырма? Нурик, братан, отырма? Нурик, братан, мен кім отырма? Дархан, братан. Ертең Фурия ойнайды, я. Спириттар ұтса Фурия кіммен ойнайды? Мауздармен ойнайды. Ертең Фурия мауздармен ойнайды, мауздарға қарсы. Even for Donk. Opt for wonderful. Отқан жоқ қой жатам. When he gets short, utility's going to come in and heat things up for him. Donk's going to peel away. Еба. Спорт етін ешкім жоқ па? Бағана спорт ет қойды уже. 40 Because мың. of the utility at the B bomb site, the stack. Уже лақтап тастаған адамдар ақшаларын. Kaze breaks up because of the Molotov. Сатқаншыда пока неизвестно. Телеграм-каналыма салам барлығын жігіттер. Телеграм-каналға подписка жасап қойыңдар. So you throw the mid to B smokes out, create a corridor of cover, but no one's going to play with it. You gotta freeze the defenders because you've thrown utility at 2 different parts of the map. Білмеймін, хотя бы неге келетін шығар? Force so far back, they don't have any. Плей-оффқа келетін шығар тренер. Got wonderful waiting here at long. AWP. Бірінші раунд сияқты что-то Навидің бірінші раунд сияқты былай қарап тұрсам. Жалпы. Try and drop down. Good reaction from wonderful. Yeah. Him a second kill. Беске шутылмады шығар енді Навилар. Wonderful here for Navi. That's going to be a 5v3, and truly they can't let this one. Еба, азаматқа мұт беріңдерші бір минутқа. Worst go already. Tanir going to be playing it long. Zontic's trying to get forward with that bomb. Time is starting to tick. Так, Тнер өлтірді. Еба, тұр ішкеш. Pull that unwrapped Мұнда Алексей би бомж қалды. for Navi. No way! No way! Team Spirit will hear your confession, but they will show no forgiveness whatsoever. Navi letting another one slide, unless Shiro. Oh, the timing, he looks away. Tanir's around the back. Еба, алып тастады, прикинь бескеш. There's always a player, and there's Позор жоқ. all for Navi. Get him out of the server. That's Позор жоқ. Leading into the major, those 3 weeks
between now 9-0. 9-0, бля. but they are getting their asses handed to them by teams Же мен білгем спириттар ұтатын, бля, мынандай разгромный емес in қой. the same league. Жа, сухой болмай шығар енді, 1-2 раунд ұтады Навилар. Magix is calling a great game for Team Spirit. They're pressuring so many different positions on the map. They've established success in so many different locations on the map. So hard for Navi to figure out where to adjust this. 13-0 спорим глаз дейді. Жа, қош бля спорым емес. Глазерден, айтпайды олар Глазерден кім деп. Ой, бля, фокус не болды. Бля, камераны ауыстыру керек, долбоёб. Wonderful's got his op at short, but he hasn't done much from this position. Алло, блядь. Кишек. Again will be negated. Что за наушник? Реклама, щевань. Wonderful. Еба, Wonderful алқаш. Wonderful. 10-0. Макази Прайм 0-9 келатыр. Зонтикс минус 3. А, жоқ Макази бірінші килл. Спирит қажақтың командасы Россия. Yeah, just toying with him to an extent, aren't they? Не деген тайминг, а? I know, nothing is going right. I was watching it come and I was like, he's got a long way to walk still, but I thought he'd get around the corner. It's nice to see him not getting too frustrated and too pissed off. You know, it's kind of bubbling. Фурия спириттар ұтса, Фурия маузбен ойнайды. А если Нави ұтса, спирит, ой, Фурия Аврорамен ойнайды. Аврора или мауз ғой, короче. Ну, скорее всего, мауз ғой, өйткені спириттар ұтады сияқты, но. Знаешь? Бә, мен қызықтырақ бола ма деп ойлағам по идее. Что-то мынау паражек екен жігіттер. Нахуй предупреждение. Бля, ну реклама үшін келіп отыр, походу, предупреждение. Гандон. Бля, реклама бір бин жасап қою керек, горячая клавиша, чтоб ана экранды алып тастайтын реклама кезде. Shiro's looking for a fight in mid as that smoke fades. Камбэк из нас. Не, невозможно. Бұл тир 2 командалар емес қой. Не, спиритта точно ондай камбэк беріп қоймайды. Миллион% жіктер мұнда камбэк болмайды. Шынында. 20-ка қалтадаване, 40-ка қалтада. It'll set himself up as a lurk. Екші. Бә, сол горячая клавиша істе қой керек. Ана басқан кезде бір кнопканы, ана экран қара болып қалатындай реклама кезінде ше түсіндер ма? Опа, что, бірінші раунд па? 5v4. Точно бірінші раунд енді Навидің. Is it going to be a single round for Navi? The leg shot will connect towards Shiro, but Magix, the last hope here of Team Spirit in this round. Oh, he's close. He's Тұр. double. No time. There's 10 секунд. Все, үлгермеді, 10 Have to секунд. go for elimination, and if you're Navi, Құтты болсын бірінші раунд. Что там апа кеттік спорттик? let's say will hide and bide his time at least a round for Navi. Донатерлер қайда енуге құдама? Донатерлерін қайда? Жоқ, обновить етіп қойдым, брат. Бағына өте көп донат жасап тастады. comes down to like a one-on-one. Топ стриманы обновить етіп тастадым, брат. Топ стримада менде 50 мың, 30 мың, 40 мыңдар тұрды. He sticks around a little bit too close to help out in the fight. There's a real chance that goes the other direction. Осы матчта обновить етіп тастадым, топ стриманы. It's a win, but it doesn't inspire. Поздновой, брат, седі. Болды, бұл лақтыр мен ұттым. First half. Подписқан деп жатыр, не істейін деп жатыр? Spirit have set up in this position again, but this time they Сықырайды, білмеймін, брат. actually attacking. Donk is just trying to catch a bit on the jump over it, not too far off. Running Еба. the opener, looking to pressure on Bit.
is not going to let up. Running in as that second man. It's a 11-1. kill as well here for Team Spirit. 11-1. Retake for Navi. They're not giving Navi any time to execute any protocols to shift over. Азон почти 15-16. Братан, 15-16-нан 2 есеге болады сағат. They execute so hardcore. 15-16 деген сағат емес қой, про игроктар үшін. Tanir is going for Түк емес қой. around as well. He's going to drop down towards CT late into the round. He's the insurance policy. They don't even need it. Zontic's Ада кадуши, брат, ислам рахмет донатқан. around the back. Tanir has died. Wonderful with some nice shots on the way out. Another chance for like Okay, CB. they can go And for the it. time is on. The time is 40 мың, я өзі айтқан ғой, 40 мың. And Donk is right here, and of course 11-1. it's another round. 11-1. Nothing matters at all because Айран, бля, один Spirit ашын. force today. Yeah, Braun is definitely leading Brain right now. This is just a one-way street, and it's Team Spirit in full control. Pistol put this one to bed, and we'll get ready for Anubis. There's a layered setup here on short as well. They've got people to peek off Donk's contact with these dualies. There's the flash. На, Донк. Make that look easy. Донк, 14-ке без келатыр. Goes into it, grabs the opener. 5v4 now for Team Spirit. And there's no utility for the Navi side of things. All their nades have been dropped, have been utilized. So we're going to flash again. We're going to go right back into it. Ема, на, тағы бір флешка. Three will get blinded. Ебать, Донк! Incredible again from Donk. 3 kills. He's just carved them up. There's nowhere you can really go now if you're Navi. Your initial plan was screwed, and Кәпішін шесмен, стримнан кешeceğim. really dead. Him as waiting for Tanir. He's Тұрын, тун. Тұра, бля, Зотик зәсер өлтіріп тастады, бейшараны. You think you've got a little bit of space as a Spirit player suddenly appearing. Я Спирит без тренера. This is just about impossible. How do you recover from this scenario if you're bit? It's going to have to be something crazy if he wants a chance at it. Magic Sarım, қызым. They're lined up. Нан қара не істеп тұр? 3 different ways. Yeah, good luck, Bit. And there's 5 guns. Энті. Only something, but 12 to 1. Throw. They brought a level of intensity that Navi just haven't been able to reach yet. It's going to be quite the reset after this map going in and having that talk in the break to try and get themselves back into Anubis. I mean, they Олай қатты терлеймен, жектермен қазір вообще терлей отқан жоқпын мен үшін. warm up a little bit, fake comeback. They don't have that. Team Spirit are unrelenting. Апо, қойшы, бля, спорыммен қоса. 13-1 кеттік спорма дейма, бля. Kicking off the major. Жектерін қазір матч біткенен кейін ана тарифқа жазып жіберіңдер. Тариф қосып береді сендерге. Navi's going to be Изи, арзан бағада, өте арзан бағада. Мен сіздерге гарант болып берем. not a whole lot of resources. Отглаз бера деп жатсаңдар, WhatsApp номерін ана 97-97-ге аяқталатын. Сіздерге әдемі скидка жасап береді. One is used for a mid to B smoke to try and throw a fake into the mix, but I don't think anyone from Spirit's going to be bothered by that. Here's the cat play. Look at the amount of nades Magix has. He's just tossing them out. Ой-ой, Широ оқымайтын да, Широ айраткас. Shiro waits Бля, біреу ғана өлтірді, о Широ, чорт. Makaze. To trade. Бо, кеттік спор. He's given his team the sight. Zoltik's going to nip out. Wonderful, take it away. Good swing from him. He's doing it all on his own. Okay, well, there's still a player out towards long, but it's Tanir with an MP9, so Donk. Братан, басына жараңа бір Мә, брат, еске түсіре бермеш. Oh, let's see what Donk can do. Slipping under the gaze of Alexi. He's missed the first couple of shots. Но не істеп жатыр, бит, не! Мұнда Донк тұр екен ғой, изен шетіңе. WhatsApp-на жазып көрші, брат, жауап береді сан. Еба. Сен спор, что за спор? Прикол ұстадың мен, бля,